Ақтауда Каспий жағалауындағы киелі орындарға ғылыми экспедиция ұйымдастырылды. Ғалымдар мен студенттерден жасақталған топ бір апта бойы Темір Баба, Бектұрды Ишан, Наразаралы, Әулие сияқты тарихи мекендерді аралады. Көне ескерткіштерге қашалған жазбалар мен құлпытастағы белгілерге зерттеу жүргізді. Өлкетанушы этнограф Серікбол Қондыбайды еске алуға арналған ғылыми саяхатты мақсаты жастарды ұлтжандылыққа тәрбиелеп, құнды жәдігерлерді сақтауға шақыру, дейді мамандар. 34 жыл бұрын ол дипломдық жұмысын Маңғыстаудың туризм перспектива тақырыбына қорғаған ғой сол заманда. Сол заманда ол Пәленбай экспедиция маршрут жасап қойды. Тарих, табиғат, әдемі жерлер, мәдениет, әулиелі жерлер. Мені миф, аңыз, әпсаналар, әрбір жердің тарихы қызықтырды. Шынымен осы жерде туып өссек те, бармаған жерлеріміз әлі де көп. Жиі-жиі осындай сапарларға шығып тұру керек, рухани байып тұру керек, қаланың қым-қуыт тіршілігінен бір уақыт алыстап тұру керек деп ойлаймын.